тазалық, саулық негізі. Ассаламу алейкум, қымбатты көрермен. Ақындар мен батырлардың елі Жамбыл ауданына келдік. Экорейт бағдарламасының түсірілім тобы алдымен Ұзынағаш ауылының тазалық мәдениетін бақылайды. Бізбен бірге болыңыздар. Ұзынағаштың тазалығы кіреберістен ақ көрініп тұр. Көшелері таза, шашылып жатқан қоқыс жоқ. Бірақ басқа аудандарға ұқсас, бұл жерден де артық жатқан тұрмыстық қалдықтарды кездестіреміз деп ойладық. Жоқ, арам ойдан аулақ болайық. Шын мәнісіне келгенде, тұрғындардың тазалық мәдениеті көңілден шықты. Көше-көшені аралап біраз жүрдік, айналаға аң-таң болдық. Таза болса жерің көркейеді елің деген осы ғой. Экорейт бағдарламасының түсірілім тобы бір екі көшемен шектелмейтін жақсы білесіздер қымбатты көрермен, әлі де рейтті жалғастырамыз. Жоқ, тырнақ астынан кіріс демейміз әрине, қала таза мойындаймыз. Десе де, біздің мақсат көзбен көргенді халыққа сөзбен жеткізу. Ұзынағаш ауылында жер үйлер өте көп. Ол Мәжитов көшесі көп қабатты тұрғын үй орналасқан екен. Бұл жердің де енді айналасын бір бақылап пайтайық дедік. Коммуналдық шаруашылық жақсы қызмет жасайтын көрініп тұр. Жаңадан қоқыс жәшіктері бар екен. Жалпы тұрғын ретінде ауылдың тазалығы қалай? Тазалығы жақсы. Әкімшілік қадағалай ма? Әкімшілік қадағалайды. Мына жақында келіп осын сыртында нақтап сырлап берді. Келеді, қарайды, қадағалайды. Е, тазалығы өзімізді жасап тұрамыз. Көшені, центральный көшені бәрін тазалаймыз. Тазалықта бізде өшін жақсы. Әмечайын жоқ бізде. Мен өзі бір жылда істеп жүрмін. Біздің әкім бұл тазалық үшін наказывает строго. Енді тазалық болған жерде ауру тұрмайды. Ол енді халықтың бұрыннан келатқан дана сөзі ғой. Сондықтан тазалыққа деген көзқарас қалай деп айтса екен. Істегеніме 6 жыл Ұзынағаш ауылдық округінде. Оған дейін 3-8 округте істегем. Қазіргі заманның ең бірінші жаңа проблемасы осы тазалық мәселесі. Халықтың ортасында жүргізген түсіндірме жұмыстарымызға байланысты, басқа да әрекеттерімізге байланысты халық қазір бетін бері қараған. Тазалыққа деген көзқарас жанашырлық мәселе қазір бірінші орында тұр деп есептеймін мен өз басым. Түсіндірме жұмыстарымыз бір күн оны артқа қойып екінші планға қалдырып көрген емеспіз. Осы уақытқа дейін күнде түсіндірме жұмыс жүреді. Оның үстіне тазалыққа дұрыс көзқараспен қарамаған азаматтармен заң жүзінде де біз сөздер әңгіме жүргіземіз. Неге десеңіздер, айыппұлдар салынады. Басқадай да түсіндірме жұмыстары бар. Елін сыйлайтын әкімнің бұл сөзіне шүбә келтірмейміз. Тазалықты бірінші орынға қойса, бұдан артық табиғатқа қандай жанашырлық керек? Бұл мәселе, басты мәселе, неге десеңіздер, сенбілікті ұйымдастырмасаңыз ол өтпейді. Сондықтан біз көшені, 190 көше бар. 190 көшені жаңағы мекеме бөлім басшыларына, өзіміздің жаңағы осыған деген көзқарас дұрыс азаматтарға бөліп береміз. Әргім өзінің көшесі бар, әр мекеменің. Сол көшеге сол кісілер тікелей болмаса да жауап береді. Халықтармен түсіндірме жұмысын негізі солар жүргізеді. Үйді үйге кіру, көршісіне айту, қазір көрші мен көрші ең дұрыс нәрсе ғой. Біздің өзіміздің практикамыз да бар. Ертең ерте кешке жақын мал келген уақытта сол кісілермен де кездесіп әде айтамыз. Неге десеңіздер, той, томалақ, басқа жерде кездескенде ең бірінші мәселе сіздер жаңағы басқаша әңгіме айтып, басқа дүние айтқанша одан да тазалық тұрып көбірек айтсаңыздар, ол адамға, халыққа жетімді және тез тарайтын мәселе. Ауыл басшысынан сұхбат алып, рейтті әрмен қарай жалғастырамыз. Жамбыл ауданында 64 елді мекен бар. Әр елді мекенге жыл сайынғы көктемгі күзге санитарлық тазалық айналы туралы түсіндірме жұмыстары жүргізіледі тұрақты түрде.
тұрғындарын қатысуымен, мекемелердің қатысуымен, коммуналдық меншіктеріне қарамастан, әртүрлі техникаға дейін тартылуда, түсіністікпен қарасады бәрі тұрғындарда. Бүгінде біз көктемгі тазарту айлығында 320 шақырымға дейін көше тазаланды. Тұрғындардың өздерінің түзетулерімен 1700 метр шарбақтар қоршаулар қайта жөндеуден өткізілді. Бүгінгі күнде осы абаттандыру жұмыстарына жергілікті бюджеттен 105 миллионға дейін қаржы қаралды. Оның ішінде әртүрлі жаңағы балалар алаңдарын орнату жұмыстары аясында қоқыстар шығаруына өткен жылы 10 қауіпті қалдыққа арналған контейнер қойылды, 10 қойылдық, оның үшеуін қарғалы ауылына, жетеуін ұзынағаш ауылына орналастырдық. Мақтап ақтағанымыз емес ағайын, басқа аудандарға үлгі боларлық жер десек артық айтпаспыз. Себебі артық шашылып жатқан қоқыс жоқ. Біз дәл қазір Батыр апамыз Мерген Әлия Молдағұлова атына берілген көшедеміз және осы жерден ұзынағашқа қатысты рейдті аяқтаймыз. Басқа да ауыл округтеріне сапарды жалғастырамыз. Арайлаптан атқан жер, Жамбыл атам жатқан жерге келдік. Қымбатты көрермен, бұл жерге көбіне туристер келеді. Яғни атамыздың музейіне, Нұрғиса Тілендиевтің басына барғанға, біз енді таза рейд жүргізуге келдік. Ауылдың тазалық мәдениетін бірге бақылайық. Қалаға кірген бойда мына көріністі көзіміз шалды. Ауылда сенбілік жүріп жатыр ма? Әлде Ұзынқұлақтан экорейттің келетінін естіді ме? Кім білсін? Не болса да, мән жайды өздерінен сұраған жөн болар. Амансыздар ма? Мынау сенбілік өтіп жатыр ма ауылда? Е, сенбілік өтіп жатыр. Жалпы Жамбыл ауылы қалай, тазалығы жақсы ма? Жақсы, тазалығы. Сіздерге анау экорейт келеді деп әкімдер айтып күштеп жұмыс жасатып қойған жоқ па? Жоқ, өзіміз. Сенбілік сонда, иә? Сенбілікке шығамыз, ауылымызды тазалап өзіміздің міндетіміз. Жақсы, аман болыңыздар. Ауылдың тазалығы жаман емес. Туристер көп жиналатын жер болса да, тұрғындар көшені айнадай жылтыратып, есік алды шаңын бұрқыратып отыр. Жалпы Жамбыл округіне 4 елді мекен қарайды. Олар Қызыласкер, Жамбыл ауылдары, Бірлік, Сауырық Батыр ауылдары. 4 ауылдарымен де келісім шарт ипі тәртіппен жасалған. 7-сіне 2 күн әр ауладан шыққан қоқыстарды алып кетіп жатады. Осы күзгі көктемгі санитарлық жұмыстары ауылымызда, округімізде қарқынды жүруде. Қазіргі таңда әр ауламен тазалығын сақтау жөнінде айтылған, әр аула өзінің тазалығын сақтап отыр. Қазір қоқыс тастау мәселесі бойынша әр түскен қоқысқа немесе мәшеден тастаған басқа да қалдықтарына видео немесе сотқаға түсірілген жағдайда өзіміздің учаскевой инспектор арқылы айыппұл салынып жатыр. Данияр Мырзаның сөзіне сенсек, тазалық мәдениетін сақтамаған жанға бірден әкімшілік құқық бұзушылық, яғни 505-ші бап бойынша айыппұл салынады. Әрине, өз жеріне жанашмаған тұрғынды тәртіпке салған артық етпейді. Оның үстіне бұл ауылды тұрғындар Жамбыл ауданының паспорты деп санайды. Сол себепті көретін көзге, айтар сөзге лайық қылу керек. Енді біздің Жамбыл ауылымызда айтсақ, тазалық Құдайға шүкір болып жатыр. Апта сайын әр аптаның сәрсенбі күні мусор алынады. Бүгін міне сәрсенбі күн алынды. Шүкір, ешқандай баяғыдағы жан жаққа бүйтіп таситынымыз, өзіміз аппаратымыз. Қазіргі шүкір, міне машинамен келеді, алып кетеді. Тазалық жағын әкіміміз қадағалай ма былай? Обязательно қадағалайды әкіміміз. Біздің опыты бар жігіт, жақсы бала. Жан жақтың бәрін қадағылап, жан жақтың бәрін көріп, қарап, жасайды. Егер тазалық болмаса, әкімшілік қарамаса, мына жердің бәрі әлем болып жатыр еді ендігі. Сіздерге халыққа, қарапайым халыққа түсіндіру жұмыстары өте ме осы тазалық мәдениеті жайында? Өтеді. Обязательно өтеді. Біздің мына центр көшемізді көрсеңіздер, жаңа Жамбыл Жабаев өзіміз көшемізді, тазалық әлем жүріп жатыр. Қашан төмен жаққа түсіп жатсақ та, жаңағы тірлігі, жастар әлеуметтік жұмыс істейді ғой, сондай істеп жатады. Жақсы, тазалығы да мол, бәрі жақсы. Рахмет. Жамбылда шәкірт тәрбиелеген Сүйінбай Аронұлының кіндікқаны тамған жер Қарақыстақ ауылына келдік. Ауылдың тазалығы қыздың жиған жүгіндей тап-тұйнақ.
біздің тазалық дегенінде өздеріңіз көрген шығарсыз, біздің ауданға кіргенден үлкен мән беріледі бізде тазалыққа. Біздің ауыл енді үлкен ауыл, үш елді мекен бар, Қарақастек, Бұрғаныш, Бұлақ. Сондықтан біз өте тазалыққа үлкен мән береміз айтып отырғанда. Бізде мына мектептен бөлек басқа мекемелер бар, екі балабақша бар. Бұрғанның өзінің бастауыш мектеп балабақшасы мен мында өкпе ауруханамыз бар. Бұрыннан әлгі өздеріне жолдың бойында өздерінің ауласы белгіленген жаңа орналасқан жерлерінде бекітілген жерлерінің тазалықтары бар. Көктемгі күзгі тазалық жұмыстарына бәрі белсенді атсалысады. Ауыл тұрғандары да қазір енді бұрынғыдай емес, қазір участковыймен де біз кейбірді аралап жаңағыдай қоқыс төккен үйлерге ескерту қағазын беріп осындай осындай жұмыстар жүреді тазалыққа байланысты. Ақын Есенқұл Жақыпбек айтпақшы, Аққайнар ардақты жұрт қой, ағалар келіп атпайлар деп жырлап өткен ауылға бет алдық. Амансыздар ма? Сұрақ қойсам бола ма сіздерге? Аққайнар ауылының тазалығы қалай апа? Жақсы ма бәрі? Жақсы. Сен біліп жүріп тұра ма? Жүріп тұрады ғой, ауылда бар ғой адамдар. Өздерінің жұмысшылары бар специально. Не көше тазалайтын, не қылатын. Бәрі ойдағыдай, иә? Жақсы, көріп тұрсың ғой, жаман емес ауылымыз. Жақсы, рахмет, екен аман болыңыз. Ауылдың тазалығы енді былай енді өздеріңіз аралап көрген шығарсыздар. Тазалығы былай өте керемет. Енді тазалықты өз басым айту былай қарағанда оны көпшілік халықтан сұрау керек шығар. Қалай тазалық халық айтады. Дегенмен де ауылдың тазалығы керемет. Таза. Сенбілік өткізіп тұрасыздар ма? Сенбілік бізде өтірік айтпайын, сенбілік бізде екі аптада бір болады. Ол сенбілікке бізде мысалы қатысатындар өзіміздің анау қоғамдық жұмысшылар бар. Бірақ ол қоғамдық жұмысшылардың күштеріміз жетпейді ғой. Өзіміз әкімшілік, өз аппаратымыз шығамыз, бәріміз бірге шығып, белсене күресіп, осы сенбілік тазалыққа шығып тұрамыз. Ауылға деген менде былай қарағанда біз халық үшін отырмыз, халықтың жағдайын шешіп, осы тазалықты қарап, тазалық ол бірінші денсаулыққа. Тазалық өзімізге керек. Тазалық ол біздің саулығымыз дейді ғой. Сол үшін себепті халықтан ешқандай теріс пікірлер болған жоқ, болмайды да деп ойлаймын. Қымбатты көрермен, осымен Жамбыл ауданына қарасты сапар тәмәм. Аймаққа жауапты маманның және ауыл тұрғындарының тазалығына толықтай көзіміз жетті. Келесі эфирде жолыққанша, амандық бізден саулық сіздерден болсын.